Бүгінгі сабақта крючоктан столбик без накида тоқып үйренетін боламыз. Ең алдымен 4-ші номер крючок менікі. Сіздерде қандай үйренем дегенше басқа крючок алып тоқсаңыздар да болады. Және де Alize Lana Gold жібі ақ түс көрінбейтіндіктен мен күлгін түсті таңдадым. Ең алдымен біз түйін түйуді үйренеміз, яғни бастамасы крючокты жіпке ілеміз, мінекей осылай. Сосын мына жіптің ұшын X тәрізді былай айналдырып, осы қолымызбен былай ұстап тұрамыз. Және де мынау жұмыс жібімізден крючокқа іліп, жұмыс жібімізді бір петля, яғни түйін түйеміз. Яғни осы түйін бұл есепке алынбайды. Бірінші осы петля есепке алынбайды. Енді келесі воздушный петляларды тоқып үйренеміз. Бірінші мінекей крючокты жіпке ілдіреміз. Мынау жұмыс жібіміз. Қолымыз осылай саусақтың үстінде тұрады. Бұлай алсаңыздар да болады. Негізі маған бұлай алған ыңғайлы. Міне осылай алып, мінекей бір, мына түйініміз саналмайды, не бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Крючокты өздеріңізге ыңғайлы түрде ұстайсыздар. Маған осылай ыңғайлы. Кейбір кісілер міне былай ұстайды. Қалағанша қалай сіздерге ыңғайлы, солай ұстап тоқсаңыздар болады. Яғни бұл алдын тоқып көрмеген, крючокты үйренгісі кеп жүрген жандарға арналады. Енді тағы да бір петля жоғары көтереміз, кері қарай ізімізге қайту үшін. Мінекей жіпке, крючокқа жібімізді іліп аламыз. Міне бір петля көтердік. Енді бұл петлядан біз тоқымаймыз. Келесі петлядан бастап екінші қатарды тоқимыз. Егер сіздер ұмытып қалам десеңіздер, оны қағазға түртіп жазып қойларыңызға болады. Немесе мысалы ақ түсті или басқа түсті жіптен мына жағына қыстырып, яғни бірінші қатар екені белгілі болу үшін солай істеп қойсаңыздар да болады. Енді міне крючогымызда екі жіп, одан бір петля шығарамыз, мінекей. Енді екінші мінекей, екінші косичка дейді, яғни екінші өрімнен крючогымызды тығамыз, мінекей. Жұмыс жібімізді крючокқа ілеміз. Міне крючогымызда екі жіптен бір жіп аламыз. Енді келесі мінекей осылай. Міне 3 болды. Енді төртінші, мінекей бесінші, алты, жеті, сегіз, тоғыз, және де 10 мінекей. Мінекей. Енді біз кері қарай қайтуымыз үшін оң жақтан тоқып жатқан оң жағымызды сол жаққа қарай айналдырамыз, мінекей, теріс бетінде. Енді қайтадан бір петля жоғары көтереміз. Дәл осы мына тесіктен тағы да крючогымызды тығып бір жіп аламыз, жұмыс жібін. Екі жіп болды крючокта, алып біреу етеміз. Бұл не үшін? Бұл сіздерде мынау биіктік түзу шығу үшін қажет.
егер біз бұл жақтан алмай мына тесіктен екіншісінен алатын болсақ, біздің тоқып отқанымыз яғни қисайып кетеді, үшбұрыш болып жібіміз азайып қалады. Сол үшін міндетті түрде жұмысты бастаған кезде бір тесіктен, яғни бір жіп аламыз, бір петля көтеретін боламыз. Жұмыс барысында тағы да үйрететін болам. Міне келесі тесіктен. Бұл бізде үшінші қатар. Мінекей. Мінекей. Жіп әрдайым мынау саусақтың үстінде жіп тұрады. Міне осылай тоқи бересіздер. Осылай. Мынау соңғы біздікі. Міне осыны ұмытып кетпеңіздер тоқуды. Міне соңғы тесіктен тағы бір. Яғни бұны міне ұмытып кетіп жүрсеңіздер, ұмытып кетсеңіздер, қисық болады тоққандаңыз. Мінекей, екі жағы бірдей түзу шығу керек осылай. Енді жасап жатқан жұмысымызды қайтадан сол бағытқа қарай бұрамыз. Осылай. Тағы да бір петля көтереміз. Осы міне бірінші тесіктен, яғни бір петля тағы аламыз. Міне жұмыс жібін. Осылай мінекей. Міне. Егер сіздерге түсінікті болмаса, комментарийге қалаған сұрақтарыңызды, түсінбеген сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Міне осылай тоқып кете бересіздер. Мінекей. Міне осылай. Міне соңғысы мінекей. Соңғы тесікті ұмытып кетпеңіздер. Міне жіпте екеу, осыдан біреу шығардық. Біз бастаған кезде, мына жақтан бастаған кезде бір петля көтердік қой. Сосын сол тесіктен тағы біреу алдық. Ал аяқтаған кезде олай жасамаймыз. Бір тесіктен мына жерден біреу аламыз. Енді жұмыс жібімізді қайтадан кері айналдырамыз. Мінекей. Міне. Осылай айналдырып, келесі міне тағы да бір петля көтеретін боламыз. Міне. Осы мына тесіктен тағы да бір петля аламыз. Міне. Осылай жалғастырып кете бересіздер. Міне. Мінекей. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Егер менің жасаған жұмысым сіздерге ұнаса, маған лайк басып, тіркеліп, комментарий қалдырып, жазуды ұмытпаңыздар. Комментарийге келесі сіздер қандай зат үйренгілеріңіз келеді, сол туралы жазба қалдырсаңыздар болады.